Өткен тәулікте Шымкент қаласында 3 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 3 адам зардап шекті. Кеш сағат 7-лер шамасында 3 адам зардап шеккен жол-көлік оқиғасы Қонай даңғылы мен Шаяхметов көшесінің қиылысында орын алды. Мұнда Volkswagen Passat және Mercedes-Benz 220 автокөліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, Mercedes-Benz Қонай даңғылы бойымен Мәделі Қожа көшесіне қарай келе жатса, Volkswagen бір бүйірдегі Шаяхметов көшесінен қиылысқа келген. Сөйтіп Mercedes көлігі бағдаршамның жасыл түсі қызылға енді ауысып жатқанда қиылыстан өтпек болғанда, өрт сөндіру бөлімшесі жақтан келген Volkswagen де қызыл түстің жасыл түске толық ауысуын күтпей оңға бұрылмақ болады. Сөйтіп екеуі соғысып қалған, соның салдарынан Mercedes жолдың шетіне шығып кетіп супермаркеттің тепе-шегіне соғылды. Осы жол апатының кесірінен 3 адам зардап шегіп, олар жедел жәрдем ауруханасына жеткізілген. Жергілікті тұрғындардың айтуынша, бұл жерде жол апаты жиі орын алады. Почти каждый день, ребята. Ну это же невозможно. Вот эти елки надо срезать. Они не провод при повороте не просматривается дорога. Арада бірнеше минут өткенде оқиға орнына жол патрульдік полициясының қызметкерлері келді. Енді қай жүргізушінің кінәлі екенін осы мамандар анықтайды. Арада жарты сағаттай уақыт өткен соң тағы бір жол апаты Тұрар Рысқұлов даңғылының бойында ішкі істер оқу орталығының алдында орын алды. Мұнда 5 автокөлік Toyota Camry 25, 2 Volkswagen Golf, Nexia және VAZ 2110 автокөліктері соғысып қалған. Ең алда келе жатқан Toyota жүргізушінің айтуынша, бағдаршамның қызыл түсі жанып тұрғанына қарамастан алдынан жаяу жүргінші жүгіріп өтіпті. Соны баспайын деп кенет тоқтаған. Сөйтіп артында тым жақын келе жатқан Volkswagen Golf келіп Toyota ұрады. Өзге көліктер де осындай жолмен келіп соқтығысқан. Абырой болғанда бұл жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Қазіргі кезде қай жүргізушінің әрекеті кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Үшінші жол апаты Шымкент-Ташкент бағытындағы тас жолдың үстінде түнгі сағат 10-нан асқанда орын алды. Арғымақ автокөлік базарының жанында Deo Nexia және Opel Vectra автокөліктері соғысып қалған. Екі көлік те бір-біріне қарама-қарсы бағытта. Nexia қалаға қарай, ал Opel қаладан шығып бара жатады. Nexia көлігі жүргізушісінің айтуынша, қарсы алдынан келген көліктердің шамы оған кедергі келтіріпті. Әрен Чендеркіден келіп отырғанбыз екі машина. Бір Audi дүниесі. Онда ле алды ол бала келгенде газ кетті, адамдар қатты кетті. Сонда келіп отырғанда мына мен алдым шықты. Машина аққашып тұрлап, мына түсіп кетті. Сосын тоқтады. Бардым мына баламен сөйлестік. Opel'ді басқарып отырған жас жігіт те Сарағаш ауданына бет алғанын айтады. Ол бәсең жылдамдықпен келе жатырмын дейді. Кенет алдынан көліктер шыға келіпті. Келіп отырамын, сайдан жаңа келіп отырамын. Қырғи ұстап келіп отырамын. Кетті мынау стеж шығып кетті маған. Өзім бұлап кетті. Лыжный көрінген жөні жанбайды. Құдай сақтағанда жол апатынан адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Арада жарты сағаттай уақыт өткен соң оқиға орнына Opel жүргізушісінің туысқандары келіп, екі жақ оқиғаға бірін бірі кінәлаумен болды. Енді қай жүргізушінің кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтайтын болады.